Саламатсыздар. Бүгін бізде қонақта белгілі қоғам қайраткері, саясаткер Балташ Тұрсынбаев. Қош келдіңіз аға. Сөз басына келіп бастай берсек, сөз басын сайлаудан бұрын құрылтайдан бастасақ. Әуелде Украинада өткіздіңіздер, кейін Елордада өткіздіңіздер құрылтайды. Осы құрылтайда қандай шешімдер қабылданды? Сосын бұл құрылтайлар ары қарай жалғаса ма? Осы туралы бір қысқаша айтып кетсеңіз. Енді дұрыс, қазақтың дәстүрін, қазақтың тарихын жақсы білесің. Неге десең, ол жағына менде күмән жоқ, тарихты жақсы білетініне. Ал енді құрылтай дегендер, ол ертеде қазақтың басына қауіп төніп тұрған кезде ел азаматтары құрылтайды өткізіп, бастарын біріктіріп, мынау сырттан келе жатқан жауға қарсы тұрып, елімізді, жерімізді, ұлтымызды сақтап қалды. Сондықтан енді мынау әгі көптеген ұсыныс түскеннен кейін бізді Киевке Ержан Тұрғынбай деген белсенді патриот азамат шақырды. Соның шақыруымен біз барып, сол 3 күндей болдық. Содан кейін құрылтайдың сұрақтарын талқыладық. Келісімге келдік. Енді онда барғандар сол айтуға болады, Ырысбек Сәрсенбай, Қуаныш Мұқтай, Серікбай Әлибаев, тағы да басқа белсенді азаматтар барды. Сол арада біз шештік. Қазақтың құрылтайын өткізейік. Қазақ ұлтын шақырып көрейік. Басы біргер мекен. Біздегі бүгін үлкен қауіптің алдында тұрмыз. Шақырып көріп едік, халық деген қара халық. Мүмкін олардың қаржысы жоқ. Олар олигарх емес. Шағын бизнестерін көбінің баяғыда билік тартып алған. Одан кейін сендер мінеки билікке қарсы пікір айтып атсыңдар деп көпшіліктерін қудалап, абақтыға жапқан, абақтыға жауып, сондайма қысым көрсеткен. Сондықтан соған қарамастан билікке әбден ренжіген халық біз жариялаған құрылтайға Астанада, қазақтың астанасында жиналдық. 1 июнь күні. Біз ойлағанбыз енді өзіміздің жалға алған залдарымыздың мөлшемі 200 адамдай. Бірақ ол жерге 500-ге жақын адам жиналып қалды. Күллі аймақтардан келді. Көршілері, ауылда тұратын адамдар өздерінің азғантай ақшасынан бөліп, ақша жинап, делегаттарды жіберді соған. Барыңдар, тыңдаңдар, біздің пікірімізді айтыңдар, халыққа жеткізіңдер, естісін халқымыз деп. Енді өкінішке орай құрылтайға келгендердің бәрінің пікірін біз мына жүйе арқылы, әлеуметтік жүйе арқылы халыққа жеткізе алмадық. Неге десеңіздер, мынау биліктің кедергісі сондай болды. Біздің жалға алған залдардың барлықтерін жауып, анау гостиницаға енгізбей, қарсылық білдіріп, артынан енді халық есікті өздері ашып кірген кезде, олар мына жарықты сөндіріп, микрофондарды сөндіріп, бізге дұрыстап жұмыс істетпеді. Біз сол арада 1,5 сағаттай болдық. Содан кейін жарықты өшіргеннен кейін сыртқа шығуға мәжбүр болдық. Сыртта енді сол келген делегациялардың азаматтары өздерінің пікірін мынау журналистерге, блогерлерге, ұлтжанды адамдарға, қолдарында мынау смартфондары бар азаматтардың бәріне айтты. Оның барлықтары шықпағаны әлі де шығады әлеуметтік жүйеге. Енді осы жерде бір құрылтайдан қандай да бір шешім қабылданды ма? Шешім қабылданды. Енді мына көпшіліктің бүгін әлеуметтік жүйеде оқып отырғандардың барлықтары оқыды. Ол шешім бар. Егер оқығың келсе өзіңдағы оқы. Мынау әлеуметтік жүйелеріңіз сайттарына салып қойыңдар. Сіздің сайттар арқылы халық оқысын.
шешім шығардық, шешімді жақсы қабылдады халық, бірақ ол шешім кішкене бүгін айтуға ұзағырақ. Сондықтан шешімді солардан оқыңдар. Енді ары қарай осындай құрылтайлар жалғаса ма? Енді бүгінгі күні жаңа айттым ғой, бұл құрылтайдың маңызы не деп, құрылтайдың мақсаты не деп. Құрылтайдың мақсаты біреу-ақ. Бүгінгі халықты тығырыққа алып келген сатқын биліктің жасап жатқанының барлықтары бүгін халыққа ол қастық, халыққа қарсылық. Біз құрылтайды өткіземіз. Неге десеңіз, көптеген телефонмен хабарласып жатыр, мынау әлеуметтік жүйе арқылы хабарласып жатыр. Мен бір белсендіміздің мынау әлеуметтік жүйеге жазған мәліметін оқып берейін. Мұрат Омаров деген билеп жазады. Уже все продано. Именно Кулибаев стал первым, кто открыл Китаю ворота Казахстана для экономической экспансии Поднебесной путем организации совершения первой сделки по продаже контрольного пакета акций Актюбмунайгаз со всеми нефтеперерабатывающими заводами. Сейчас Китаю принадлежит 90% акций компании. Зять президента Казахстана Тимур Кулибаев причастен к продажам Китайской Народной Республики следующих контрольных пакетов высокодоходных нефтяных объектов Казахстана. 60% Павлодарского МПЗ, 50% Шымкентского МПЗ, 50% Мангстаумунайгаза, 70% Петроказахстана, 50% Казгермунай, 50% Каражанбасмунай, 50% Азиатского газопровода Китай, 50% Бузачи. И уже, он пишет, началось строительство 50 заводов Китая на территории Казахстана, старт которым уже дан. Бұл не деген сұмдық? Бұл сұмдық біреу-ақ. Қазақстанның жер астында байлығы өте көп. Мен мұнай саласын ғана айтып отырмын. Мына Мұрат Омаровтың берген сұхбатына, ақпаратқа жазған өзінің тарақшасында оқығанымды мінекей айтып отырмын. Ал егер алып қарайтын болсақ, бүгін енді ешқандай жасырын ештеңе жоқ. Мынау қазақтың жұдырықтай қызы Сайрагүл деген. Қытайдан келіп, бұл жерде азаматтық сұрады. Сол бір жалғыз жұдырықтай қыз соған азаматтық бере алмай, Қытайдан қорққаннан уже 2 жыл созды. Енді ол байғұс не істесін? Оның көзі жетті, ертең шырылдатып, Қытайға қайтарып жіберетін білді дағы. Шетелден саяси убежище сұрады. Европаның ең мықты елі оған саяси убежище беріп алып кетті. Ол нені көрсетеді? Ол біз Қытайдан бір жағынан қорқамыз, екінші жағынан біз өзіміз қытайлықтардың барлықтерін енгізіп, байлығымыздың бәрін беріп, сатып, солардың қолына тапсырып жатырмыз. Қолына тапсырып жатыр деген, міне алып қараңдар, 16 жылдан бері қарай қазақ халқы шырылдап, айқайлап жүр. Назарбаев барды дағы, мені Си Цзиньпин, Қытайдың басшысы, ағам деді деп мақтанды. Ол не деген мақтаныш? Ағам деп мақтанатын болса, ағасына айтпай ма? Інісіне айтпай ма? Ол енді ағам деп тұр ғой. Біз сіздерге қарағанда алып мемлекет емеспіз. Көмектесетін болсаңдар, көмектесіңдер. Инвестиция әкелетін болсаңдар, тазасын әкеліңдер. Бірақ біздің өзіміздің халықта жұмысшы жүр. Біздің халықтың жұмыссыздығы сондай 40 пен 50% үстінде. Ал енді мынау ең пайда әкелетін, халыққа ертең көмек жасайтын, осы мұнай арқылы ауыл шаруашылығына үлкен көмектер жасауға болушы еді. Ал ауыл шаруашылығы бүгін құлап төңқайып жатыр. Ал енді Назарбаев барып айтады, Си Цзиньпин мені інім деді, ағам деді дейді.
Ал енді Си Цзиньпиннің ағасы болатын болса, осы сұрақтарды шешпей ма? 1.700.000 гектар жерді қазір жасырын әр түрлі қитұрқыменен Қытайға өткізіп жатыр. Мен айтпайым, сатып жатыр, өткізіп жатыр. Әр түрлі қитұрқыменен өткізіп жатыр. Ал енді осы тоқтамайтын болғанына біздің көзіміз жеткеннен, қазір енді екінші құрылтай өткіземіз. Халық өздерінің пікірін айтсын, келсін. Ал енді биліктің құлағына бұл жақпайды. Ал енді жақпаса, енді біз енді үндемей, үйімізде есігімізді жауып алып отыра алмаймыз. Шындықты айтамыз. Егер түпкілікті айтатын болса, маған ешқандай мансап керегі жоқ. Менің бірақ мақсатым бар. Халқымызға көмектесу. Халқымыздың әлеуметтік жағдайы көтерілсін. Ауыл шаруашылығы орнына келсін. Осы менің өзімнің таңдап алған жолым. Менде басқа жол жоқ. Әр түрлі мансапта істедім мен. Қазір маған мансап керегі жоқ. Құрылтай осы үшін өтеді дейсіз ғой. Ары қарай сұрағымызды жалғастырсақ. Жалғастырайық. Жалпы бүгінде мынау төңіректегі азаматтық белсендінің пікірін оқып отырсыз. Сол сықылды мынау сыртта да көптеген азаматтық белсенділер бар, мысалы саясаткерлер бар. Көп жағдайда экранның арғы жағында жасалатын үндеулер, тағы сол сықылды дүниелер көбейіп бара жатыр. Осылар туралы не айтасыз? Енді әлеуметтік жүйені олар да ойлап тапқан жоқ, біз де ойлап тапқанымыз жоқ. Әлеуметтік жүйе ол демократияның көмекшісі. Сондықтан осыны пайдаланып, олар көпшілігі шындықты айтып жатыр. Шындықты шыңғыртып айтып жатыр. Ал егер олар өтірік мәлімдеме жазса, өтірік информация беретін болса, көзі ашық халық оны тыңдамайды. Сондықтан бүгінгі күні тыңдап, өздері ойланып жатқаны, біз қайда бара жатырмыз, нендей мемлекет боламыз келешекте. Ал енді мына ұры жүйенің жұмыстарының бәрін байқап отырсаң, қазір монархияға алып келе жатыр. Бір семьяның монархиясын осында Қазақстанда орнатып қойып, халықты жариялемай құлқылық қою. Оған жол бермеу керек. Оған жол бермеу керек. Қазақ халқы болып, біз басымызды біріктіріп, соған қарсы тұруымыз керек. Енді осы жәңіректегі осы жүйеге қарсы тұрудың бір несі, сайлауға қарсылық білдіріп жатсыздар, бойкот жариялап жатсыздар. Осы жерге де мысалы қалай болғанда да билік сайлауды өткізетін болды. Мысалы бір күннен кейін сайлау өтеді. Осы сайлаудан кейін не істейсіздер енді? Сайлаудан кейін мен айтып отырмын ғой. Біз сайлаудан кейін өткіземіз мына екінші құрылтайды. Ал енді егер сол арада мен оппозициямын деп, халықты үгіттеп, кеудесін қағып, мен 22 жыл оппозицияда жүрмін деп жүрген біздің Қосанов ініміз, егер халықты шығаратын болса, халық оны қолдайтын болса, бүгінгі күні әлеуметтік жүйеде қолдап жүрген азаматтардың бәрі көшеге шығып, өздерінің дауысын іздейтін болса, мынау сайлау сайқымазақ бізді қорлады, даусымызды ұрлап алды дейтін болса, біз қосыламыз. Біз қолдаймыз қосаншылдарды. Не қолдамаймыз? Егер олар сайлаудан кейін өздерінің дауысын іздейтін болса, билікке айтатын болса шындықты, одан кейін митингілерге шығатын болса, біз де шығамыз, қолдаймыз, бойкотшының барлықтары да шығады, қолдайды. Енді осыдан тағы бір сұрақ. Президент сайлауынан кейін парламент сайлау келе жатыр. Ол енді мерзімі қалай да бір жылдың ішінде болуы керек. Осы парламент сайлауына қатысасыздар ма? Біз парламент сайлауына ешкім де қатыса алмайды. Ешкім парламент сайлауына қатыса алмайды. Бізде 6 партия бар. 6 партияның 6-ауы да билікке тәуелді. Егеменді партия жоқ. Өзінің сұрақтарын қойылатын, халыққа ашық айтылатын партия жоқ. Сондықтан келе жатқан парламент сайлауыдағы ол дағы сайқымазақ болады. Халықты мазақтау. Менің пікірім біреу-ақ. Ең әуелі парламенттік сайлау өткізу үшін
жаңадан заңдар алу керек сайлау туралы. Содан кейін мына заңға енгізіп қойған партия арқылы ғана кіргіземіз дегеннің бәрін қою керек. Біздің облыстарымыздан өзінің өкілдері шығу керек депутат болып. Сол кезде ғана парламент шындықты айта алады. Ал бірақ бүгінгі алған құжаттар мен заңдар менен сайлау өткізетін болса, ол сайлау емес. Тағы да сайқымазақ болады. Біз ол сайлауға да өзіміздің пікірімізді айтамыз. Егер ол сайлауға тағы да оппозицияны сатып, біз оппозициямыз деп шығып жариялайтын болса, оған да біз қарсы боламыз. Мысалы енді ақиқат кешегі өздеріңіз болған қатарында дерді. Бүгінгі ақиқат партиясы мысалы парламент сайлауына қатысатынын айтып отыр. Олар қатысамыз деп отыр. Ол туралы не айтасыз онда? Енді ол атын дұрыстап қойды. Енді мен ойлаймын, мына Ермұраттың ұсынысы ғой деймін. Егер ол нақты ақиқаттықты ашып жайып айтатын болса, олар бүгінгі күннен бастап айту керек. Біз мынандай сайлауға қатыспаймыз, парламенттік сайлауға. Қатысу үшін заңдарды өзгертсін. Содан кейін облыстардан адамдардың барлықтерін іріктеп, партиядан өтеді дегеннің барлықтерін жойсын, заңды дұрыстасын, мынау бір мандатты округтардың барлықтерін тағайындасын, жариялясын. Сол кезде барып ақиқат партиясына қатысуға болады. Онда біз ақиқат партиясын қолдаймыз. Ал егер бір 7 орын алу үшін көзі жұмып кіріп кетіп, содан кейін Нұр Отан қалғаны 106 ма 107 депутат бар, 7 осылардікі 100 Нұр Отан. Сонда олар несін айтады? Қандай заңға қарсылық білдіреді? Ешқандай заңға да қарсылық білдіре алмайды. Айтады да қояды. Сонымен ол парламент сайлауына да енді бір жылдың ішінде біздің жүйе тура сол парламент сайлауы туралы заңды өзгертіп үлгере алмайды. Оған да бойкот жарияланады дейсіз ғой. Оған да бойкот жариялау керек. Неге десем, бұл заңсыз, қазір мінекей заңсыз, заңға сыймайтын президент сайлауын өткізіп жатыр. Ал енді сондай қылып апыр-топырын шығарып парламентті сайлап алады дағы, содан кейін өздерінің істерін жалғаса береді дегенге біз келіспейміз. Ешқандай Қытайдың экспансиясын тоқтату керек, экономический. Қазір саяси экспансия кетті. Анау посолдарын алып қараңдар. Ол біздің еліміздің анау басшыларының үстінде тұрғандай сөйлеп тұр. Журналистер сұрақ қояды оған. Мына Қытайда қазақтарды, ұйғырларды, мұсылмандарға қысым жасап жатыр. Мынау лагерьдер, тәрбиелейтін лагерьдер ашып қойғансыздар. Ол айтады, ешқандай лагерь жоқ. Кім оны айтып отырған? Ал егер ол елші болатын болса, соны айтам екен. Мен де елші болдым. Ол айту керек еді. Сіздердің ақпараттарыңызды тексерейік. Ал енді сіздердің араларыңыздан белсенділер шығатын болса, Қытайға алып барайық. Мен елшіліктің атынан өзіміздің басшыларға, билікке ұсыныс енгіземін. Содан кейін көрейік деу керек еді. Ол тек барлықтерін бірақ қолменен қайырып тастады да айтты, ешқандай онда ешкімді қысым жасап жатқан жоқ, сендер ауыздарыңды жап деді. Бұл елшінің сөзі. Қал енді өздерің алып қараңдар. Бүгінгі дүние жүзінің бірінші мемлекеті, алып мемлекет. ақш-тың елшісі 3-4 айдың ішінде қазақша тіл үйрен, қазақтың мен мәдениетін қолдаймын, қазақтың тілін қолдаймын деп айтып жатыр. Ана Қытайдың елшісін айтып тұр. Ал енді бізде қазір 65 елшілік бар. 65 шет елдің 65 елшілігінің ішінде мына Қытайдың елшісіндей бір елші айтып көрген жоқ. Бір елші. Ол айтады, ауыздарыңды жап дейді. Рахмет Балташ аға. Осымен сұхбатымыз тәмам. Сіздермен бірге болған қойшыбек мүбәрәк.